Сәлем достар, Айнұрдың саяжайына хош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге көкөністі бақшаға отырғызар алдындағы даярлығым жайлы айтып бермекпін. Өздеріңіз білесіздер, қызанақ, бұрыш, баклажан сияқты көкөністерді отырғызу алдында біз бұлардың тұқымын бірінші арнайы жерге отырғызып, одан кейін оны пикировка дейді, арнайы ыдыстарға бөліп салып көшеттеп аламыз. Содан кейін барып оны ашық жерге отырғызуға болады. Сондықтан мен сіздерге бүгін оны қандай ыдысқа отырғызатыным жайлы ғана айтып беремін. Жалпы саяжай ісімен айналысып жүргеніме биыл 3-ші жыл, алғашқы 2 жылда осы тұқымдарды түрлі тәсілдермен отырғызып көрдім. Содан қорытындылай келе, биыл тұқымдарды мен мынандай бір арнайы ыдысқа отырғызуды жөн көрдім. Осын сіздермен бірге қазір ашамыз, көреміз, танысамыз. Бізде арнайы осы саяжайға керекті заттарды сататын дүкен бар. Содан алдық. Мінекей. Міне, яғни бұл бір мынандай ыдыс, бұның үстіне мынандай қорапқа отырғызамыз, топырағын саламыз, салғаннан кейін дәндерін сеуіп шығамыз. Бір пластинкада 40 штук болады, бір пластинкада 40 орын бар. Сосын алғашқы 5-7 күнде дән өсіп шығады. Соған дейін бұлай бетін жауып қоямыз. Мінекей. Жауып бетін осылай қоямыз. Дән өсіп шыққаннан кейін оны бірден жарыққа қоямыз. Содан алғашқы жапырақтары пайда болғанға дейін ол сол жарықтың астында тұрады. Сол процестің бәрін видеоға түсіріп отыру жоспарда бар. Енді айтып жатады ғой, осы жерге отырғызса керемет болып шыға салады деп. Достар, ол сондай бір қарапайым емес. Егіннен жақсы өнім алу үшін оған арнайы күтім керек. Енді сіздерге көрсеткен мына қорапшаларға мен қандай не қолданамын? Мынандай арнайы универсальный дейді, әмбебап жерлер сатылады, топырақтар. Бұның ішінде өздерінің қоспалары бар, соған дақылдарды отырғызады. 2 жыл қатарынан осы жерге отырғызып келемін. Универсальный, обогащенный грунт деген. Осыған отырғызамын, дәндер шығады. Шыққаннан кейін оны мен тек қана су құямын. Оларға карневин, анау-мынау ештеме құймаймын. Осының өзі сол көшет болып жерге отырғызғанға дейін жетеді. Оның бәрін алдағы видеоларда сіздерге түсіріп көрсетемін. Ал мынау арнайы гүлге арнап алынған топырақ. Мұнда да өзінің табиғи торфогрунт дейді, сондай несіменен. Және жақсы өнім алудың тағы бір құпиясы, көшетті жерге отырғызып болғаннан кейін оны қосымша құнарландырып тұру керек. Ол үшін мен гумат калийді алдым, және гүлдерге биогумус дейді, осыларды қосып тұрамын. Содан кейін тағы да басқа қоспалар бар, оларды саяжайға барғанда арнайы видео түсірілімдермен сіздерге көрсетемін. Алдағы наурыз айының аяғында сіздермен тұқымды қалай отырғызғаным жайлы видеомен бөлісемін. Арнадан ажырамаңыздар, жазылып лайк басып, қоңыраушанды басып қойыңыздар. Менімен бірге болғандарыңызға үлкен алғыс. Айнұрдың саяжайында кездескенше.